Иә, достар, бүгін мистер Бауыржан. Иә, бүгін біз SCP-096 ойнайтын боламыз. Иә, бүгін біз қазір көп, негізі көп видео түсірмегелі көп болды. Оған шейін 5 айдан асып кетті ғой біздің видео түсірмегелі. Сондықтан мен SCP-096 түсірейін деп шештім. SCP-096 қазір мен қазір қорқып тұрмын негізінде ше, қай жерде екенін білмейді екенмін. Міне, мына екеуі қысасып ойнап жүр екен. Мен де қосылып алдым қастарына. Потом мен мыналардың техникаларын жайлап түсіне бастадым. Қысқасы, мына жерде SCP-096 жоқ сияқты деймін, ана жақта сияқты. Иә, сол жаққа барып көру керек. Міне, SCP-096. Қайда барып көрейік, достар? Барып көрейік. Мына жақ қай жер екен? Мына жақ, мен мына жақта таныс емес маған. Бұл жақта не істеу керек? Иә, достар, дауысым кішкене өзгеріп тұр енді, кішкене ауырып тұрғаным. Мына жақ дабылдатқыш қой. Мына жақта су алайық. Мына жақ су ала алмасақ, ішіп отырғанға бірдеңе керек. Міне, суымды ішіп алдым. Енді не істеймін мен енді? Кеттік, ана жаққа барайық. SCP-096 әне, әне, әне отыр, әне. Барсам ба екен, достар? Ей, жарайды, қоя салайыншы. Барсам ба екен? Жайлап барайық. Ей, жоқ, мен қорқамын, болып бармаймын. Жарайды, достар, көп созбай бара салайық. Не болады екен, не болады екен? Ал, тиістік. Ал енді ана қашамыз. Давай, қаш деген басына дейін қашуымыз керек. Анау тез қуалайды. Давай, қазір мен достарыма сыйлық, подарок істеймін, сондықтан осы жерде тұрайық. Қазір ол мені қуалап келе жатса, мен не істеймін? Мына жаққа кіріп кетемін, потом ісім бітті. Ужас. Қысқасы, достар, SCP-096-тан бірден өліп қалдық. Иә, қайда екенін білмеймін. Мен қорқып, есік жауып кетіп отырғым келіп тұр, бірақ мен қатты қорқып тұрмын. Бірақ не десе де, мен отырамын өйстіп, тиіспей отырамын. Еба, бағана ар жағынан келеді ғой. Еба, достар, мен жая жай келе ма десем, ар жағынан жүгіріп келеді ғой. Мына жақта бірдеңке жоқ па екен? Тұратын жер жоқ сияқты. Иә, жарайды, ондай болса өйстіп отыра берейік. Қашан келеді? Онда қашан келеді? Бағана суретті көрдіңіздер ма, достар? Сол не, өмірде ма, сондай ма негізінде? Есікті ашқым келіп тұрған жоқ, что-то дыбыстар шығып жатыр. Жарайды, аштым. Біреуді өлтіріп тастапты уже. Анау екіншісіне шабуылдан анау. Болды, мен жабамын. Ей, қайда барасың? Берке, бері. Анау да шабуылдап. Давай, көрейік, қалай не істейді. Ана қызбен, қызды өлтіреді анау, өйткені ол тиісті ғой. Ара тиісті ғой. Дауыс шығып жатыр жайлап. Өлтіреді. Әне, өлтірді. Ананы қараңыздар, қалай жатқан. Анау тиісті енді. Жарайды, қорықпай шығайық. Ал маған тиіспейтін шығар. Тиісе ма? Тиіспейтін шығар, ә? Айналып өте берейін, маған тиіспейді ғой бәрі почти. Бәрі тығылып алған ғой. Ей, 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 шап, шап. Ашпа анау. Ей, шап. Анау өлтіріп тастады ғой. Еба, мына жақта күшті заттар бар екен, а? Так, мен су ішіп алайыншы, мен шөлдеп қала беремін ше. Мына дабылды басып қоямыз. Анау у тиісті, болды, болды. Болды, болды, қоя сал. Енді давайте, достар. Қазір бүйтіп не істейміз біз? Сас кнопка. Ей, қайда жоқ? Суши. Өлтірген сияқты ғой деймін, да? Ана жақта жүр ғой. Аш есікті. Аш. Қайда ол? Қайда? Мына кнопка бар. А, мына кнопка бар. Басып. Ашып. Қайда екен? Іздейік, достар. Анау өлтіріп тастаған. Әлі біреу тиісті керек. Мынау ешек бас қой, мынау ешек бас. Негізі күшті болады, бірақ басында кірген кезде қорқынышты болады екен. Қалай елестейді? Үш адаммен, әсіресе бір өзің болғанда. Ең жаман бір өзің ғой. Анау өлтіріп тастады ғой деймін. Қысқасы, достар, мен мына жақтан қалай. А, давай, сен тиісе алмаймын, тиісе алмаймын. Үйренген соң қорықпайсың, достар. Смело жүресің да. Давай, сен ұстаса, мен кеттім. Давай. Сен таппадың. Ей, жақындама, мен басқа жаққа барамын. Ал мен мына жақтан тұрайын. Бізге шабуылдай кетеді. Өлтірді, болды ғой. Мен смело барамыз деп ойласам, тағы мен тиісемін де, мына қыздың артынан жүремін. Мына қыздың артынан жүремін. Сосын осы қызбен не істеймін, ол өліп қалады. Қысқасы, мен өлген кезде ол ұстайды да, потом өзі өліп қалады. Еба, достар, өлтіріп тастады оны. Қысқасы, достар, мен мына жақтан негізі мына С-096 мен үшін қазір қорқынышты емес шығар, енді ана қорқынышты болды. Достар, мына С-096 ашуланып жатыр че-то біреуге. Ал өлтіріп тастады уже, достар, қараңыздар. Жеп жатқанын қараңыздар. Давай, кім тиіседі? Мынау тиісті ау. Мынау тиісті, болды, кеттім мен. Басқа жаққа кетеміз. Мә, қашамыз, достар. Но С-0 маған тиіспейтін шығар, иә, мен тиіспедім ғой, иә, бауырым. Тиіспейсің ғой, иә? Болды. Болды, достар, тиіспейді маған. Мен мына жақта отырамын, мен қорқынышты болып тұр что-то. Маған қазір тиісіп өлтіріп тастауы мүмкін, достар. Анау біреуді қуалады, әне өлтіріп тастады уже. Білмеймін кімді қуалағанын, бірақ ох, ё. Өлтіріп тастады. Мені тиісемін, достар, давай. Енді мен санамайтын шығар, анау бірінші тиісті ғой анау. Давай, жабыңдар есікті. Тезірек болыңдар. Мен қуалмайтын шығар, әлде қуалай ма? Қуалмайды ғой. Жасайын. Мына что-то ашынды. Ашындырды. Ей, арамлар. Маған тиіспейді. Ей! Еба, достар, мені өлтіріп тастады че-то. Че-то, достар, мені өлтіріп тастады. Неге? Неге сен мені өлтірдің? Мен түсінбедім, достар. Бірінші анау тиісті, сосын мен тиістім ғой. Әлде ойынның режимі сондай ма екен? Давай қайтадан тиісеміз, давай, достар. Бір жерге жылжытайықшы, достар. Давай мыналардың артынан жүреміз бір. Жүреміз. Давай мыналар, біреуін қамадым. Мынаны өшіріп тасташы, мынау керек емес вообще. Анау есікті ашып отыр че-то. Е, біреулер өлесіңдер әйтеуір, менімен бірге. Ал, кетсін сен. Давай сенімен өлесің қазір. Мен саған жақын тұрмасам. Ашып қоямын ба? Ей, кім ашты ау? Кім ашты? Біреу ашты. Ох, ема, біреу ашып жіберді, достар. Анау, еба, достар, тірі қалды ғой мынау. Достар, ой, жоспарым іске аспады қысқасы. Оятайық па? Ай, ояттым ау. Ояттым ау, ояттым ау, қаштым мен, қаштым, болды, болды. Болды, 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 болды. Тиіспеймін, болды, болды, болды. Айтқаның келсін, айтқаның келсін, болды, болды. Болды, мен қашамын. Мына жақта тұрайыншы, достар, давай осы жерде жабасын. Осы жерде тұрамыз. Что-то маған бармай жатыр ғой деймін. Күтейік. Мына жақта, әне, әне, болды, өлдім. Өлтірді мені, иә, білемін мен. Негізі, достар, мынау қатты қызық емес, бірақ басында ойнап көрсеңіздер, қызық болатын шығар сіздерге. Бірақ мен үшін қатты қызық болмады. Енді сіздер үшін ойнап көрейін деп жатқаным, сіздерге қызық болсын, менің де қызығым ғой сол. Давай, еба, достар, мынаны қамап қойдық мына. Давай ашамыз біреуін. Мына бумаганы алып аламыз, қараңыздар. Мына бумаганы алып, мына есікті ашып кіреміз. Ана біреу оятты ана. Білмеймін кім оятты. Оятты ана. Анау шығар, ана бәлені өлтірсінші. Давай, давай, жабамыз. Давай, жап, жап. Жапсай. Жабылмай жатыр. Вот жаптық. Ананы қараңыздар, қуалап бара жатыр анау. Мынаны жауып қояйық. Ашамыз, өлтіріп тастады, болды. Өлтіріп тастады, болды. Что-то менде кішкене қатып жатыр. Енді видео түсірмегендікі осындай болатын шығар негізі, достар. Алдағы уақыттарда эфир жасап көретін боламын. Эфир. Білмеймін мен қанша жасайтынын, бірақ мен әлі эфирдің нелерін түсіріп алып, потом ойнау керек бізге. О, біреу оятты. Кім екенін білмеймін, бірақ біреу оятты әйтеуір. Біреуін шайықшы, біреуін шайықшы. Шап қояйық ма? Давай, кімге тиісесің ау? Үшеуміз де бірдейміз ау. Қамал. Не істеп тұрғанбыз? Кімге тиісесің ау? Жоқ. Не істейсің ау? Ойбай. Ойбай, мына қорқытты ғой адамды. Что-то біреуге жүгіріп жатыр. Маған ау деймін, иә? Қозғалшы сен, қозғалшы. О, өлтіріп тастады, иә, осыған дейін. Кетеміз енді, достар. Амал жоқ. О, ұяттым мен. Қалай? Кеттім мына. Жап мынаның есігін. Болды. Менде не бітті. Бірақ мынау ашып жаба береді, бір ананың нервына тиіп, қазір мен қуалап өлтіреді ғой анау. Жаппаңдаршы, ашып жауып. Анау әлі ашылады. Ой, мынаны жауып қоямыз да, не істейміз? Ой, маған ашуланды, ал саған мен қай жаққа барсам сол жаққа барады. Ей. Қалай? Иә. Иә, болды. Мен қарамаймын. Ана оятты әні. Қайтадан оятты. Не істеп жүрсіңдер өзі өліп-өліп. Адамның нервына қайнатып. Давай, мына ашамыз. Давай, давай, давай. Давай, жаппасай. Давай, жабамыз. Негізі, видео түсіру қатты қиын екен негізінде. Анау келді. Кім өледі екен? Мынау шығар, иә. Мынау ғой тиіскен. Бәлен бәрін бүлдірген. Өле сал оны. Не істейсің? Өз жанында тұрған бір адамды өлтіре салсай болды ғой, ана тұрып алса, істейсің. Өлтірді, ал саған келіп. Қазір мами. Ай, мами. Мами. Анау тиісті анау. Қаштым мен. Че-то анау. Ай, ай. Оятты. Че-то. СП 096 қашан келеді? Қазір қараңыздар. Мына СП 096 ше. Үш жақта екі адам отыр екен. Мынау қуалап келе жатыр да қазір. Не? Ей? Қалай мені өлтіріп тастады? Дәл алдымда тұр ғой, давай абайлап өтеміз. Бізге не беріп қойған ғой? Психологиялық режим беріп қойған ғой бізге. Ең жаман зат бұл мен. Қараңыздар, мына жақтың іші. СП 096 тұратын жер ғой мына жақ. Мына жақта бірдеңке бар. Темірмен қосап тастапты, иә? Демек. Ей, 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 жаппа есікті. Жаппа. Аш есікті. Ей, кім жапсақ есікті? Біреу жапты, әйтеуір білмеймін. Что-то. А, достар, жапсақ. Біздің не істеп жатқанымызды. Түсеміз енді. Күтеміз енді. Маша деп тұрамыз. Біреу жапты енді, ашу керек. О, ашты, ашты, ашты. Давай, кіреміз, кіреміз. Аш есікті, ақымақ, сен екенсің ғой, бәлем. Аш есікті. Тез бол. Рахмет, рахмет, рахмет. О, мынау, мына еш апасы мына жақта болып отыр екен ғой. Мен қайда деп іздеп жүрсем. О, рахмет, брат. Ойбай. Мә, дәл алдымнан шығады ғой достар. Тут. Олар басқа адам келіпті, ох, яғни. Тыныш жатқан жерінен тиіскім келіп тұрған жоқ ше. Тиісу керек та енді. Тиісу керек. Амал жоқ енді. Ой, мына мынаны қараңыздар, қалай қоршаған. Жарайды, достар, біз видеоны аяқтай берейік жайлап. Видеоның соңына да келіп қалдық. Бүгін біздерде Бауыржан. Давай, сау болыңыздар.